Не шу болып жатыр далада, а, достар? Білесіздер ма не болып жатқанын? Мен де білмеймін ше, достар. Кетіп көрейікші, не болып жатқанын. Ұйықтау болмады ғой, достар, ұйықтау болмады ғой кеше де. Білмеймін, ай, вообще бұларда бір ұйқы бермеді ғой, достар. Ойбай, бір біреулер әңгімелесіп жатыр. Тез шақырайыншы. Не істеп кетті? Неғып Әсердің терезелері жабық? Может, ол, білмеймін, достар, неге. Стоп, неғып Әсердің есігі жабық, достар? Неге оның есігі жабық? Ой, ей, ей, ашылмайды, достар. Табличка тұр: «Үйде ешкім жоқ, ешкім үйге кірмесін». Әсер бірақ бір жаққа кетіп қалған ба, не? Жүкен, шақыру керек тез. Тук, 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 тук. Кім ол? Мен ғой. Кіре бер. Е, Жүке. Не болды? Сен не болып жатқанын қазір білесің ба? Жоқ. Әсер бір жаққа кетіп қалған ғой, ол үйінде жоқ вообще. Әсер Үйдің ма? барлығы, иә, жауып тастаған, біреу жауып тастаған ғой. Терезесі қалды. Қарасай, үйде үйінде ешкім жоқ қой, үйінде барлығы жабық, үйінің барлығы. Жауып қойыпты анау. Қарасай, мына табличкада не бар екенін: «Үйде ешкім жоқ, ешкім үйге кірмесін» деп тұр. Кім Так. жазып кеткен? Ашайықшы, может, ол прикол шығар. Сен көршісің ба? Мына жақта қалай кетті кеше ана бала? Сен білетін шығарсың, қаяқта ол? Е, мен білмеймін ол қаяқта екенін. Бірақ шынымен де мен оны 4 күн уже көрмедім ше. Білмеймін оны, кеше келгендей сияқты болды негізі ше. Достар, мынау вообще, достар, Есіңде ашылмайды. ше, нем бар ма, киркам бар еді, сынып тастауға. Менде киркам бұған жетпейді ау. Ой, ашылмайды вообще. Неге бұл жауып тастаған есік, окноларын? Қаяққа кетіп қалды ол? Қаяққа кетуі мүмкін? Е, мен қаяқтан білемін, қуасың ба? Бар, телефонға звондап көрші. Ол может, ол неді, бір жаққа кетіп қалған шығар. Е, Бізге мен айтпай. Телефон үйіне алып кетті, өзің звондай берші. Бопты, звондайыншы. Кәне, тың, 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 тың. Не болды? Гудок кетіп бара жатыр, бірақ естілмей жатыр ол. Күтейікші сәл. Может, күтіп жатырмын, ашып кетті. Жоқ қой, гудок барып жатыр, бірақ ол алмай жатыр. Не істейміз? Білмеймін, есесіз тұрамыз ба? Қумашы, қазір біреу көріп қойса, бізді штраф салады, қуасың ба? Жительдер не деп жатыр, жительдер жүр Бір ма? Иә, бәгіне мен бәгінде тұрдым да, и неде, жительдер бір бәле деп ше, неде, шум істеп жатыр ол. Не жатыр ол? Қараңдар, не істеп жатқандар. Е, не істеп жатсыңдар сендер барлықтар жиналып алып? Сендер не, білмейсіңдер ма, не не болып жатқанын? Жоқ, білмейміз, не болып жатыр? Айта бер. Кешеден бастап Айсере жоқ болып кетті. Біз оны таба алмадық, еш жақта жоқ. Мэрден сұрадық, мэр де білмейді, ешкім білмейді. Дүке, сен оның соседісің ғой, сен оны білесің ба қаяқта екенін? Е, мен білмеймін оны. Қай жаққа кетті? Біз оны кешеден бері іздедік, іздедік, еш жақта жоқ ол. Сендер білесіңдер ма оның қаяқта екенін? Біз вообще оны білмейміз. Ол уже қанша, уже 4 күн уже біз оның қаяқта екенін білмейміз. Білмеймін. Білмеймін ғой, сендер біледі деп ойласақ, эх, тағы да естіп отырады екенбіз. Может, сендер орманға барып, оны іздеп келетін шығарсыңдар. Білмеймін, ол орманға кеткен шығар, может, бұл, а? Білмеймін, сондай шығар. Ізденіп көрейік Бірақ бірінші. кететін болса, бізге ше бір нәрсе жазып қалдыратын еді ғой. Иә, себебі ол как бы біздің досымыз ғой. Білмеймін, білмеймін, көрсеңдерші. Бопты, бірінші мэрден сұрап көрейік та, не болып жатыр деп. Хорошо екен. О, мэр, қалайсың, жақсысың ба? Иә, жақсысың, жақсы, өздерің қалайсыңдар? Әсер әлі таба ма? Жоқ. Білмеймін, біз оны көрген жоқпыз. Сендер ше, білесіңдер ма ол қаяқта екенін? Жоқ, білмейміз. Мен кешеден бері оны таппай жатырмын. Мен уже кеше поисковой группаны уже жіберейін деп жатырмын. Қаяқта екенін білмеймін. Бүгін енді таппасам, оған полицейский жіберемін. Қумаш, өзіміз тауып аламыз, уайымдамамыз оны. Короче, іздеуге ше тобын жібермей ақ қой, бұл бізге керек емес, біз өзіміз тауып аламыз. Олар, білесің ғой, дым бітірмейді, ал біз өзіміз тез тауып аламыз. Точно ма? Иә. Бопты, енді оны істеп көрейік, тауып көрейік. Таппасақ, шақырасың ғой, мақма. Бопты, бопты. Бәрі айтсаңдар болды, тауып келеміз ғой. Ну, давай. Все, давай, біз кеттік. Блин, Әсел қайда кетті сонда? Достар, мен білмеймін ше. Не істейміз енді? Білмеймін. Шынымен, бірақ ше, давай біз оны тауып көреміз. Ол бірақ кетіп қалған шығар бізге айтпай. Отыр, бірінші не керек жарақтар алып алу керек қой бірінші. А, иә, айтпақшы. Кеттік. Мен сен өзің үйіне барып дайындал, мен де өзімнің үйіне барып дайындаламын. Блин, достар, көрдіңдер ме не болып жатқанын қазір? Жительдер вообще барлықтары бір жаққа жиналып, бір бәледе отыр. Әсерін ойлап отыр. Достар, көрдіңіздер ма? Вообще ғой, достар, бұл не бұл? Мэр да вообще ұйықтап жатқан да жоқ. Достар, не отыр өзі, а? Дайындадым. Енді Джокерге барамыз. Ол да дайындап деп шығар енді. Кеттік, достар. Так. Эх, табылса болатын еді. Тағы да бір проблема болмаса болды. Кеттік. Джокерға барайық. Достар, аты болмайды өте. Тук-тук. Болды ма? Тупойсың ба? Короче, мен ше сағат уже ше дайындалып қойдым. Мен де дайындап қойдым. Кеттік па, барамыз ба? Иә, кеттік. Ей, рюкзагың кәні сен? Рюкзак керек емес енді, азғантай зат қой. Болды. Давай. Кеттік, мен рюкзагымды алдым, достар, қараңыздар. Міне, рюкзак бар менде. Кеттік па? Орманның қай жерінен басамыз? Так, орманның ба? Жағынан? Давай, мына жақпен барайық та. Кеттік. Так, достар, Әсерін табамыз деп ойлаймыз. Достар, білмеймін, достар, не бұл? Кеттік, жүр. Бопты. Мына біз өзіңе барған ғой, сен көлді. Иә, достар. Кеттік, жаққа кел. Кеттік, достар. Әсел негізінде ше, ең соңғы рет ше сен қашан көрдің? 4 күн бұрын ба? Иә. Негізінде ше, мен жоқ болғанын өзім білмей қалғанмын, жоқ болып кеткенін. Соғы, достар, вообще білмеймін. Қаяққа кеткен ол, достар. Может, ол, білмеймін, бір новый подработка, работаға барған шығар, может, достар, біз оны білмейтін шығармыз. Қаяқта екенін. Иә? Иә. Бірақ ше, негізі ең соңғы кез біртүрлі болып жүргенде жоқ болды ғой. Жоқ, ей. Білемін ғой мен. Жоқ, жоқ, жоқ. Яқты көрейік, иә. Мен де дым тапқан жоқпын. Вообще қаяқта екенін түсінбей жатырмын, достар. Кеттік, жүрейік. О, қараңдар, достар, қандай бұл жақта өзі озеро. Иә, қорқынышты. Дым да жоқ, достар. Саңырауқұлақтар жоқ, керек болып қалады. Эх, достар, қарным ашып кетті, тілінен ішіп жейік. О, қарным тойып қалды, достар. Иә, достар. Ағашы жаман көп қой. Иә, достар, орманымызда ғой. Эх, достар, негізі мен ше уже шөлдеп, уже достар, шаршап кеттім ше. Айсер еш жақта жоқ, қайда екенін білмей жатырмын ше, достар. Кеттік болса, жүз давай. Қаяқта болуы мүмкін Айсерінің? Шаршап кеттім өзім, жүрегім ше. Сол ғой негізі, вообще А? білмеймін ше. Түсінбейсің. О, достар, қарны қандай, бірақ шомылатын жер. Осы кейін шомылып кетуге келеді. Иә, негізі Айсерін тапқан соң шомыламыз. Мына өтіп кетейік. Кеттік, кеттік. Фу, достар, қандай шаршап кеттім. Аяғым да ауырып кетті, достар, шөлдеп те кеттім. Су алып алу керек еді. Давай, кел тез тез. Достар, уже кеш болды, жоқ. Достар. Сол ғой, аяғым да ауырып кетті, достар. Басым ауырып кетті, достар. Еще қарным да ашып, достар. Айсер еш жақта жоқ, достар. Біз еш жақта көрмедік. Не? А? Не бұл? Не бұл? Телефон ба мынау? Кәне, көрші. Телефон Әсерісі. Мынау Әсердің телефоны ғой. Қумаш ол телефон. Қарасайны, обой, қарасайны, обойын қарасайны, тура Әсердің ғой. Ә, қақты, бұл не істеп жүр бұл телефон бақты? Білмеймін. Мә, ем. Бұл жақта орманда о, бізде аюлар бар ғой. Аю бар. Бұл жақта ше бір Жыртқыш жандар көп қой ол жақта. Иә, достар. Өлә, Айсер, значит, бұл жақта болған. О, біз Дұрыс, дұрыс. Біз дұрыс жаққа кетіп бардық, достар. Дұрыс жаққа кетіп бардық біз, достар. Иә. Достар, енді мына жақта отыршы. Кәнекей, бүгін телефонымыз не болды? Шаршап кеттім ше мен ше, достар. Че там, айтайын? Телефон қойып не болды? Көрші, бір нәрсе бар шығар, местоположение ме, бір нәрсе. Иә, достар. Енді Қойшы. Ағаш қойшы, не бір нәрсе көрінетін шығар. Опа. Шамалы мына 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 жақта бір нәрсе шығар сол. Мына жаққа. Ей, я мына түтін шығып тұр жақта. Ей, Владимирсің. Қарасana, мына жақта біреу. Ана жақта түтін шығып жатыр, и свет бар, ол жақта біреу болуы мүмкін. Әсер шығар, может. Жүр, жүр, жүр. Жүр. Я, не анау? Ей, ана жақта. Ей, жүр, жүр, жүр. Қуасың ба, не анау? Аю ба анау? Аю. Е, жынды, не істейміз? Ана жақта аю. Тихо. Жай, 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 біз көріп қалмасын, кәнекей. Өлә, достар, мына аю ғой. Е, жынды, біз аюға шығарған шығармыз. Е, ол жақта қазір Әсер болуы мүмкін ғой. Палатканың ішінде, достар. Өлә, достар. Анда. Тихо, тихо. Біреу сезініп жатыр, біреу сезіп жатыр. Е, менде бір ой бар. Біз қазір барамыз да, бақырамыз да оған ше, одан соң қолымызда бізде ше, бір свет шығаратын бар емес бізде ше, ана факелдар, сол аламыз да, одан соң үріп кетеді, қашып кетеді. Давай сөйтеміз ба? Иә, сөйтіп, давай, давай. Бір, Бір. екі, үш. Бар, жоғал. Кет, кет, ана, кет. Әне, кетіп қалды, А, достар. қашып кетті, Қашып достар. кетті ана. Иә, достар. Е, ма. Е, қара, бұл жақта не бар екенін көрдің бе? Бір адам болған ғой ана жақта, қарасай. Достар, қараңыз, пицца ғой. Ей, қоя тұршы. Кет, мына жақта не бар мына? Кәнекей, көлікте кім бар екен? Не мынау? Е, Қан бар ма? Е, Айзера, не істеп жүрсің бұл жақта? Жынды. Е, Айзер, мынау нені, кетчуп па, не мынау, қан ғой мынау? Айзер, не болған мына жақта, а? Е, жынысы, мына аю, аюдан қорыққаннан соң біз мына жаққа секіріп жатсың, сіз жындысың ба? Қуасың ба? А, Айзера? Иә. Е, мен қорқып кеттім ғой. Мен тура мен үстіме жабысып қалған кетті, жынды. Не жынды? Е, мына аю кеткеннен соң мына жақта сен өліп қалды деп ойлап қалдық қой. Білесің ба, сен палаткаңа аю келді ғой. Біз оны қуып жібердік аюды. Е, сен ұйықтап отырдың ба, не? Иә. Е, оны сен негізінде сен не істеп жүрсің сен бұл жақта? Мен сені іздеп жүрміз ғой жедел болып. Е, болды, еш нәрсе айтпай ақ қойшы, кеттік біз. Бірінші ауылға барып алып, сол бәрін айтып бересің, болды ма? Жүр, кеттік. Е, бұл жақтан кетейікші. Сен, Әсер, көп іздедің негізі ше. Иә. Кеттік енді. Звонит. Уже түн болды ғой, ё-моё. Е, қазір қойдым, мына жақта барып алайын. Жүріңдер, кеттік. Ей, сендер қуасыңдар ма? Айсер жүр ғой, міне, жүр ғой мына жақта, ё-моё. Я жукешник. Е, негізінде біз оны ше, біз не, орманда тауып алдық, қараса, ол жынды. Ана жақта не демалып жүр, жынды. Сол ғой, Айсер, жындысың сен, иә, вообще ғой. О, Айсері, қалайсың, жақсы ба? Айсері, сен жаңа кешке дейін іздедік қой, сені таппадық қой, өй, жынды. Сол, Айсері, сен қуған екенсің ғой, бізге айтпайсың ғой. Аяқта бар деген барлығын шырылдатып полиция шақырамын дейді. Вы тупыйлар. Қуа дегенсің ғой. Сол ғой. Айттық қой сендер, өзіміз тауып аламыз деп, тауып Сол алдық қой. ғой, орманда болады ғой бұл, орманда. Сендер ғой, иә. Не мынау? А? Мынау не тағы? Мынау не мынау? Мынау не мынау? Кәне? Кәне? Не мынау, достар? Не мынау? Е, жүке, мынау не мынау? Білмеймін оны. Блин, дядюшка, көрінші мен. Блин. Кән? Ой. Қайтты? Достар, не болды мынау? Е, жындысың ба, не болды? Не көрдім деп жатрсың? Ешнәрсе көрген жоқпын мен. Қарасай, ана жақта біреу тұрды ғой, ю. Не, кім тұрды, айтшы маған. Білмеймін, білмеймін. Жындысың ба, Әсер емес қой. Әсер қазір ана үйіне барып, үйін жайғастырып жатыр ғой. Білмеймін. Біреу тұрды ғой ана жақта, тура осы жақта тұрды. Анадан көрдім ғой мен. Тура осы жақта тұрды. Бүйтіп бізге қарап тұрды ғой точно адам. Е, болыпты онда, е, ұйықташы, болды, сен көзің. Шықты, болды ғой, айтып жатырмын ғой саған. Е, қумаш, болды, жақта ешкім жоқ болды, шынсың ба? Ай. Әсер емес, ол қазір ана үйіне келдім, көрдім қазір оны. Болыпты оны, давай, пока, мен Уже азан ұйықтайыншы. болды, бош, ұйықташы тез. Болыпты онда, пока. Давай. Достар, сіздермен болған мен, Ватимисм және Жүке. Әсер ана жақта барып ұйықтап жатқан иә, шығар. Достар, мына жаққа барып ұйықтап отыр ғой өзіне. Болыпты, достар, бәріне давайте, мен уже кеттім. Мен давай ұйықтаймын.